Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл еркін ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студияға келген қонақпен таныстырып өтейін. Қазақ агротехникалық университетінің оқытушысы, доценті, тарих ғылымдарының кандидаты Бауыржан Бердіқожа. Бәукенді қош келіпсің, мынандай бір уақыт тауып келген көңіліңе әуелі көп-көп рахмет. Ең әуелі әңгімеміздің әлқисасын әрден таратсам деп отырмын. Мына өзің білесің, бір мында тарихта мынандай бір қағидат бар ғой, отар елдің тарихын отарлаушы ел жазады деген. Әрине біздің тарих сыртқы адамдардың сыртқы түсініктің негізінде жазылғандығы болып бас ашық нәрсе. Ақтаңдақ тақырыптар көп, қалтарсыз қалған тақырыптар өте көп. Соның бірі мынау Орта Азиядағы қазақ халқының үрілі орны, сосын оның қазақ хандығын айтып отырмын. Оның мына Қоқан Қиуа хандықтарымен әуелгі қатынастары, ең әуелі әңгімені осыдан бастасақ, кішкене әрі қарай шегініс жасап, сосын әрі қарай жалғастырып отырамыз. Мынау жалпы бүгінгі нетіп отқан көтеріп отқан тақырып өте өзекті мәселелерге арналған. Әрине мынау қазақ халқының жалпы қалыптасуы, оның әлем тарихындағы рөлін бүгінгі таңда үлкен зерттеуші ғалымдар ашып көрсетіп жатыр. Енді оның барлығын айта берудің қажеті жоқ шығар. Бірақ дегенмен кейбір мәселелерге тоқталып өткенді жөн көріп отырмыз. Иә, бірінші мәселе жалпы қазақ хандығының құрылуы. Біз әлі күнге дейін бұның нақты нүктесін қойған жоқпыз. Қашан құрылды қазақ хандығы? Тек сүйенетіміз 550 жылдықты 2015 жылы тойладық қой. Оның өзінде ол бұрын жоқ, аяқ астында пайда болды ғой. Енді Мұхаммед Хайдар Дулатидың тарихи рашиди еңбегіне сүйенеді ғой. Бірақ ол кісінің өзі шамамен деп айтады. Ол кісінің өзі нақты айта алмайды. Бұл жалпы мынау қазіргі жыл санау бойынша 1465-66 жылдар уақытын қамтиды. Бірақ енді бұдан да бөлек Сұлтанов деген ғалымның үлкен зерттеулерінде ол да шығыс зерттеушілерінің еңбектеріне сүйеніп отырып, бұл кісі айтады, қазақ хандығының құрылуы бұл 1470-71 жылдар аралығы дейді. Енді неге осы тұжырымды алдыға қойып отыр? Өйткені шынында да жалпы шығыс, сол кездегі шығыс зерттеушілерінің шығыс источниктерде еңбектердің барлығында Рузбихани болсын, тағы болсын нелердің еңбектерінде мынау Әбілқайыр хан өлгеннен кейін оның баласы Мұхаммед Шайбанидің кезінде ғана қазақ хандығы Жәнібек пен Керей өзінің хандығын жарияланды, бастады. Яғни бұл шамамен Әбілқайыр өлгеннен кейін, яғни Әбілқайыр хан қайтыс болды деп отыр, шамамен 1468-69 жылдар болатын болса, Әбілқайыр өлгеннен кейін міне жалпы, яғни 70-71 жылдар. Осы бүгінгі жылдармен датамен сәйкес келеді. Яғни Сұлтановтың көтеріп отқан концепциясы несі бүгінгі таңда мен ойлаймын нақты тұжырым ба деп ойлаймын өзім. Ал енді жалпы біз қазаққа мынау Жошы ұлыс деген ұлысты қазіргі таңда Шоқан Уәлиханов атындағы тарих этнология институтының үлкен ғалымдары бастама ретінде көтеріп жатыр. Дұрыс, Жошы орталығын ашу зерттеу ұлысын орталығын. Енді Жошы туралы ғылым академиясы бұрынғы Шоқан Уәлиханов атындағы тарих этнология институтының көрнек тарихшы Зардыхан Қинаятұлының еңбегі бар ғой. Мынау Жошы хан және қазақ мемлекеті деген. Осы мемлекет сондықтан да бұл әлеует, бұл институттың ғалымдарының зерттейтінде әлеуеті бар. Бірақ дегенмен де бастама ретінде ұсынып отқан ұсыныстар өте орынды, өзекті деп ойлаймын. Жошы ұлысын біз зерттеуіміз керек. Енді Жошы ұлысын зерттеген уақытта біз көбіне тоқталамыз Ақордаға. Бірақ Көк Орда қайда қалды? Дұрыс. Енді жарайды. Көшпелі өзбектер деген ұлыс болды. Бұл ұлыс кімдер? Қазіргі өзбектер ме әлде біздің жерде пайда болды ма? Мәселе осында. Мен айтамын, мысалы біз айтамыз кімді? Әбілқайыр ханды. Енді Ақорданың ханы Барақ қайтыс болғаннан кейін бүкіл Дешті Қыпшақтың ақсақалдары, рудың ақсақалдары әйгілі.
Әбілқайырды 13 жасында билік қалып келеді. Кейін дарынды қолбасшы болды, білікті басшы болды. Бұл қандықтың жалпы біздің қазақ тарихындағы орнын біз ашып көрсетуіміз керек. Бұл тек қана өзбекті мемлекет деп айтты, қатеті жүріп. Әрине. Иә, ол қазіргі өзбек ол басқа. А бұрынғы өзбекті құраған үлкен ру тайпалардың барлығы қазіргі таңда қарайтын болсақ, біздің қазақты құрап отқандығын анық көруге болады. Және көшпелі өзбектер ұрыста біздің территориямызда құрылғандығын біз нақты ашып көрсете аламыз. Міне сондықтан да біз мынау жалпы Жошы ұлысын айтқан уақытта да біз кейде дұрыс жағы Маңғыт ұлысын біз айтуымыз керек. Едіге, Орақмамай, Орманбет хан мысалы. Одан кейін көшпелі өзбектер ұлысына тоқталуымыз керек. Тек қана Ақорданың шеңберінде қалып қойсақ, онда біз отан тарихын айтып отырмыз ғой, әлем тарихымен тең байланыстырамыз деп. Ол кезде біз тар қапаста қалып қоямыз. Сондықтан оны кеңейтіп масштабын зерттеуіміз керек сол бағытта. Енді мен тікелей зерттеуші емеспін, мен арнайы бір кейбір зерттеу еңбектерім бар, мақалаларым. Бірақ ол туралы зерттеп жүрген үлкен ғалымдар жалпы өзіңізге айтып кеттім. Мен көп мысалы Маңғыт ұлысы туралы Амантай Исин деген ағамыз керемет еңбегі бар мысалы. Көшпелі өзбектер кезінде өзбек ғалымдары жазды Ахметов деген. Сондықтан да біз өзімізше зерттеуіміз керек. Сол источниктердің барлығы қазіргі таңда жарық көрді ғой. Солардың барлығын енді парсы нелерінде, источниктерінде солардың барлығын сол сараптап, сұрыптап, бүгінгі таң көзқарасымен зерттесе сүбелісі бола ма деп ойлаймын. Жалпы. Ал енді сіз айтып отқан жаңағы Орта Азия елдерімен байланысы, біз қазақ тарихын зерттеген уақытта біріншіден әлем тарихымен, соның ішінде Орта Азия елдерімен байланыстыра зерттеуіміз керек. Онсыз біз қазақтың тарихының ақтаңдақтарын ашу мүмкін емес. Қазақ тарихын объективті зерттей алмаймыз. Неге? Өйткені қазақтың хандары кейде Самарқандты ел басқарды, Ташкентті биледі. Бұхарамен үлкен саяси дипломатия неде болды, қарым-қатынаста болды деген сияқты. Сондықтан да бұларды біз зерттеген уақытта тек бір жақты қарамауымыз керек, жан жақты қарап зерттеуіміз керек. Мысалы айтайық, біз Жалаңтөс Бахадырдың рөлі. Енді Жалаңтөс Бахадыр Самарқанның әкімі болды ғой тікелей Бұхара хандығының ықпалымен. Ал енді осы Жалаңтөс Бахадыр мына Орбұлақ шайқасы. Бұның маңызы қандай? Мысалы, Орбұлақ шайқасы айтатын болсақ, Салқам Жәңгір 600 адаммен Батыр Қонтайшының кейбір деректерде 20 мың, кейбір деректерде 50 мың әскеріне қарсы тұрды дейді. Енді былайша ақылмен қарайтын болсақ, ол ақылға сыймыз нәрсе. Ал енді бұған әрине Орта Азияның Бұхар хандығының ықпалы болғандығын біз анық көрсетуіміз керек. Яғни Салқам Жәңгірдің Орта Азия елдерімен қарым-қатынасының жақсы екендігін, мұсылман халықтарымен ынтымақта екендігін көрсетуіміз керек. Тек қана Жалаңтөсті ғана барды әскерін. Ол мәселе Жалаңтөс емес. Мәселе сол Жалаңтөсті жіберіп, сол ықпал етіп отқан сол кездегі Орта Азия хандықтарының рөлінде біз ашып көрсетуіміз керек. Менің енді ойым, өзім пікірім. Дұрыс. Иә. Одан кейін мынау біз енді тікелей Қоқан Хиуа хандығына оралайықшы. Біз қазақ тарихын зерттеген уақытта кейінгі орта ғасырда айтамыз. Ноғай ордасы айтамыз. Студенттер болсын оқушыларға. Моғолстанды айтамыз, Ақорданы айтамыз. Жарайды. Дұрыс. Бірақ енді осы 19-шы ғасырдағы Хиуа хандықтары мен Қоқан хандықтарының жалпы рөлі қандай болды? Біз әлі күнге дейін сол советтік тарихтаманың берген рамкасынан жаңағы шеңберінен шыға алмай келе жатырмыз. Олар айтады, Орта Азия хандықтары 19-шы ғасырда, 18-шы ғасырдың аяғында басқыншы болды, озбыр болды, бұл қазақты тонады, қазақ халқын аяған жоқ деген сияқты мәселе көтереді. Ал шын тұпайтына келген уақытта Қоқан хандығы деген қандай хандық? Мәселе осыған тоқталайық. Бұл өзі қандай хандық? Иә, иә. Табиғатына тоқталайық. Иә. Қоқан хандығын бірінші саяси тұрғыдан, географиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, Қоқан хандығының территориясы қазіргі Өзбекстанның мынау Әндижан, Ферғана, Аңғары мен Қырғыз жері. Одан кейін Қазақстанның оңтүстік өңірлерін алып жатыр. Жетісудың шығыс, батыс бөлігі деген сияқты. Міне осы аймақтарда Қоқан хандығы құрылды кешегі мына Ақмешітке дейін.
Yani bu kanday kadar, bu siyasi tırkadan. Yekinşe bunun şahım etnikal tırkadan gayretim olsa, bunu kurakan etnikal kuramı bu tek kana sertlerden tırkan yok ki. Kırgızlar da buldu, Kazaklar da buldu mesela, sırdın boyunda. Sözün, o Kokan kandığında şimdi lavazım iyiler bulgan. Өкінішке қарай әл бұрын енді шекелеген мақалалар бар, кітаптар шыққан, халық ауыз әдебиетінде жарық көрген қазақ датқалары. Ал енді осы қазақ датқалары кімдер? Бұл Қоқанның белгілі шенеуніктері шынына келген уақыт. Ел басқаруда. Мысалы, қазақ хандар кезінде батырларға, билерге арқа сүйеді ғой. Сол сияқты Қоқан хандығында да осы Қоқан хандығын хандарын сайлап Сол Қоқан хандығы мен терезесі тең болған біз қазақ татқыларын неге айтпаймыз қазіргі таңда? Дұрыс. Қаншама татқа болды. Иман Жүсіптің атасы Тұрғанбай татқа деген татқа болды. Байзақ татқа деген татқа болды. Енді көп енді айтып, Құдай берген татқа, Құрымбай татқа деген созақта болған. Үлкен татқалар болды ғой. Бұларды сонда біз Қоқанның датқасы болды деп біз кері сұрымыз керек па? Егер де қазақ тарихында қазақ датқаларының орнын ашып көрсететін болсақ, онда біздің 19-шы ғасырдағы, 18-шы ғасырдың аяғы мен 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы мынау қазақтың тарихы әлде де терең зерттеле түседі, терең ашыла түседі. Біз Орта Азияда Қоқан хандығын деп басын жүретін емес, бұған біз жан-жақты көзқарас қараймыз. Әрине басқыншылық сипат болады. Енді бұл орта классикалық мынау жалпы дамыған ел емес, бұл діни негізде, педалдық негізде сүйенген ел ғой. Кейде хандардың арасында шамалы не болуы мүмкін, алауыздық болуы мүмкін, бірін-бірін өлтіру деген. Ол енді мына орта ғасыр, 19-шы ғасырда жалпы қазақтың хандарында да болды ғой. Салық мәселесінде біраз өрескелдіктер. Иә, өрескелдік. Соған байланысты біз нен айта беруіміз керек па? Бұл сондықтан да бұны тек бір жақты қарамауымыз керек. Мен айтайын деп отырған мәселе Қоқанды мақтап отқан жоқпын, Хиуаны мақтап отқан жоқпын. Біз оған бір жақты қарамайық. Тек советтік тарихтың салып берген шеңберді нетпейік, түсінбейік, бұған жан жақты қарайық. Бұның саяси аспектісі қандай, этникалық аспектісі қандай, жалпы әлеуметтік аспектісі қандай. Осыған тоқталайық. Жасы өзіңіз айтып кеттіңіз салық. Қоқан хандығында салық зекет деген болған. Хиуада зекет салығы деген. Енді малдан түсетін салық қой енді. Сүзін табыс салығы деген салық болған табыр ерекшелігі. Табыс деген таққан табысыңа байланысты. Кейде қазақтар салық төлемейтін болған. Өткен қазақ халқы көбіне не болған? Отыршы халық емес қой. Бір орында отырмайды. Көшіп кетіп отырады. Ал енді Ресей жаулап алды бізді кейін. Түтін салығы деген салық шығарды. Әрбір шаңырақ қараған жоқ. Байсың ба сен? Кедейсің ба? Орташасың ба? Бәріңе бірдей қылды. Енді қалсайық тиімді мысалы. Мен енді Қоқанды мақтаудан аулақпын, бірақ Қоқан хандығында да біз анау қазіргі таңда айтып жүр қыз салығы деген салық болды деп. Иә, мәшһүр жүсіп жазады ғой. Енді қыз салығы деп. Енді бұл нақты емес. Бұл нақты емес қыз салығы деген мәселе. Бұл қалақ ауыз әдебиетінде айтылған нелер жаңағыдай. Әңгімелер. Енді біз дұрыс батырлар жырына, жырларға, ауыз әдебиетіне сүйенуіміз керек тарихшы ретінде. Бірақ тек қана ауыз әдебиетіне сүйеніп қалуға болмайды. Жазба деректерде не дейді мысалы? Оны қарауымыз керек. Жазба деректерде бар ма мысалы қыз салығы деген? Сосын айтыңдаршы, қай рудың адамдары өзінің қызын беріпті? Мәселе сонда, қай рудың адамдары өзінің қызын берді? Қазақ көшпенді халық. Енді қазір шығар бізге. Жаңдай, біріміздің қызымыз Қытайға кетіп атса, негірге кетсе арланбайтын. Yeah. Ал ол кезде сен бір қызға бетінен ыржиып көр. Ағалары осы руластары әлі келмей жатса бүкіл тайпа болып шығады. А тайпада 30 мың 40 мың әскер шығады. Соны Қоқанның хандары білмеді дейсіз бе? Білді әрине. Сондықтан да осы бір шиеленісті мәселелерді біз орнына қойған дұрыс па деп ойлаймын. Біріншіден соңғы сөзім Қоқан Хиуа хандығын нақтылайын енді қорытынды сөзді айтайын. Қоқан Хиуа хандығын айтқан уақытта әрине агрессиялық жағы да болды, феодалдық бытыраңқылық болды, әлсіз тұстар болды енді. Енді орта ғасырлық мемлекет қой шындығында уақытта. Бірақ бір жақты қарамауымыз керек оның бізге қазақ тарихына рөлі қандай болды.
ошын мен агрессор ел ма, озбур отарлаушы ел ма Ресей сияқты. Онда өтетін болсақ, Қоқанда басқарған қазақ татқыларының рөлін қайда қоямыз? Енді мұсылман құлды айтамыз, Қыпшақ мұсылман құл деген болған. Одан кейін Құлан Қыпшақ әлім құл деген болған, Ләшкәр башы дейді, әскер басы болған. Осы Мұса құл көтерілісі осыға қатысты ма? Қоқанда қырғын болған. Бұл 19-шы ғасыр. Мұсылман құлдың Ол ол мына сол қыз салығына қатысты емес пе? Жоқ, ол бөлек мәселе. Оны қазір ол басқа мәселе. Мен мұсылман құлдығын несіне байланысты айтып кетейін. Мұсылман құл деген кім? Жалпы Қоқанда көп деген қандар болды ғой. Шералы хан, Омар хан, соның ішінде жалпы билік көбіне көп Қыпшақтардың қолында болды. Ол Қыпшақтар Қоқандағы қазіргі қырғыз халқы мен қазақ халқы негізін қалап отыр. Қырғызда да бар Қыпшақтар. Қазақта да бар. Өзбекте де бар. Ол кезде, енді мен қырғызмын деп Қыпшақ бәрін бірдей қарайды енді. Бәріне Қыпшақ деген үлкен этнос қой. Сондықтан да айтайын деп отырған мәселе Қыпшақтар Қоқанның қандарын ұнамаса мұсылман құлдың кезінде биліктен алып отырған. Кезінде Ноғай ордасының негізін қалаған Едіге би Алтын орданың қандарын Құршақ сияқты ұнамаса орнынан алып отырды ғой. Сол сияқты мынау мұсылман құлдың кезінде Қоқанның қандары ұнамаса орнынан алып отырды. Соның ішінде мұсылман құл сол 13 жасар Құдиярды билікке алып келеді. Құдияр енді Құршақ сияқты бұл жерде. Бірақ билік көбіне мұсылман құлдың қолында болды. Басу әсі. Мұсылман құл елді басқарған уақытта Ферғана болсын, Наманган, Әндижан аймақтарының барлығында көптеген Қыпшақтың датқалары елді басқарды. Қазақтың үлкен ұруларындағы үлкен датқалар билік басына келді. Бірақ өкінішке орай кейін Құдияр ер жеткеннен кейін мұсылман құлмен арада үлкен саяси бәсекелестік болады. Енді тағы үшін таласта әкесі ұлын өлтіретін кезде болады ғой енді. Енді ол сипат сол кезеңге. Сол уақытта үлкен азамат соғысы болады. Қоқан билік екіге жарылады. Бұл патшалық Ресей үшін тиімді болды. Сол уақытта Құдиярға болысқан халықтар болды, мұсылман құлға болысқан халықтар болды. Мұсылман құлға көбіне болысқан мынау жалпы біздің қазақ халқы болды. Оңтүстік өңірді мекен деген. Бірақ өкінішке орай мұсылман құл жеңіліс табады. Сол жеңіліс тапқаннан кейін мұсылман құлға болысқан қазақ татқыларының көпшілігі тарқасылады, өлтіріледі. Қазақ руларды баласы күң, не қызы күң ұлы құл дей ма, сондай болады. Бұл жерде не? Бұл жерде біз саяси мен азамат қарсыласу, елдегі билік үшін таластың салдарынан осы кезде қазақ халқы ауыр зардап шеккен деген біз ашып айта аламыз. Енді бұндай проблемалар бар. Бұндай проблемалар кез келген мемлекетте бар. Отырықшы мемлекет болғаннан кейін салық алмай тұрмайды. Ол мемлекет ұстап тұратын әскер болады. Ол мемлекетте енді экономикалық қуатқа сүйену керек қой, сондықтан да біз Қоқан хандығы мен Хиуа хандығын айтқан уақытта жалпы бір өзбекті мемлекет деп айтсақ қателесеміз. Бұл жалпы мынау түркі халықтарына, соның ішінде қырғыз, өзбек қазіргі қазақ халықтарына ортақ конфедерациялық одақ дейміз ба, құрылым деп айтсақ дұрыс болып дұрысы осы болады шығар деп ойлаймын. Бүгінгі мұрагер енді Өзбекстан ғой. Жоқ, өйтіп айтуға болмайды. Келмей ма? Қырғыздың тарихшылары да қазір зерттеп жүр. Тікелей Қоқан хандығы қырғызға қатысы бар. Мұрагер қырғыздар деп. Қырғыздар тікелей ашық зерттеп, зерделеп тіпті айтып та жазып та жүр. А өкінішке орай біздің қазақ тарихшылары көбіне сол баяғы немен сарымен қалып баратқан сияқты. Бұл жерде мен айтқым келіп отқан жоқ, қазақ мемлекетті айтып отқан жоқ. Бұл Қоқан хандығы деп отқаным, нақтылай айтайын, қазақ қазіргі өзбек қырғыз халықтарына ортақ конфедерациялық құрылым болды. Міне осыған тоқталуымыз керек деп ойлаймын. Дұрыс. Басқа уәж жоқ деп ойлаймын, айтады. Көп рахмет пікіріңізге. Мына жақын арада осы бір айдың бедерінде қазақ әлеуметтік желіде, қазақ баспасөзінде жалпы бір жаңбырдың қылауында бір пікір шаң берді де жоқ болып кетті. Бұны қойғым келіп отырғаны Кенесарының басына қатысты. Өзіңіз білесіз, енді мен тарихшы ретінде сізден сұрауға құқылымын ғой деп есептеймін. Әрине қалай болғанда да ұлыққа керек болған басының ұрпаққа керек болғаны ол айдан анық. Іштей марқайдық,
kanın bası erini bir qarasan bir süyük bolğan men olar men birge mazmun bar qoy. Onun men birge bolmus bar. Onun men birge ruh bar degen sekildi. Erini qavaşa qazaqtın barlığı quandı qoy dep esepteyim. Biraq sap tilip qaldı. Ara qara endi bir ziyabi qabildinip qoydim osunu. Şuğun çıkardı da ara qaray kesip jatırmız, aytıp jatırmız. Jalpı bul menin tüsünigimde bul ne deseng de qanın bası memleketlik ülken iki patşalıktardın kesimi men ülken саяси корпустың мәселесі мен болатын шаруа ғой енді ол айдан анық нәрсе. Бірақ неге бізде осы кенесарға келгенде сәл құлықсыздық бар? Неге бұлай болып жатыр? Енді осыны сізден өз аузыңыздан сұрайын деп отырмын. Жалпы кененің басы келіп керек қой. Бар ма, жоқ па деп ойлайсыз ба сіз? Енді мен оны нақты білмеймін. Оны ол период оның енді мен тікелей зерттеп жүрген жоқпын. Бірақ Зәбек ағамыз мықты көрнекті мықты тарихшы ғалым. Бұл кісі айтуының bir nesi sır bar ma deb oylayım. Nege deydim sağ Zeybe ağamızın tikeleu zerttew obyektisi osı Kenesari xanğa qatısı bir nesi bir doktorluq jumısının bir nesi osı Xan Kenege qatısı ötkeni tikeleu 19-şı qasır zerttewşi ğalım qoy. Temuli Ombının arxivinde köp otırğan, Resey murağatlarında köp otırğan kisi belkim sol periodın mamanı şınan vaqta. Maman tez kelgen maman aytsa onda bir ne bolu керек, оның алтын із бар. Енді кейін енді жарыққа жариялана шатар, енді оны уақыт көрсетеді енді бұл жағын. Бірақ енді мен біріншіден Зәбе ағамның кәсіби тарихшы ретінде сыйлаймын. Тікелей сол периодтың маманы, Кенесары ағаны зерттеп жүргендердің бірі, терең зерттемесе де енді қатысты материалдарды алып жүрген. Бәлкім енді бұны уақыт алдағы уақытта көрсетеді жатар, сондықтан да Кенесардың басына байланысты мен bir nakti bar ya yok deb ayta almayım. Yani onu vaqt körsetedi. Qazaq aytadı ğa Allah biletdi. Kelgenine endi bek quanışçısız ğoy. Kelgenine quanışmız arine. Ol endi qazaq xalqının ruhun köteredi. Qazaq xalqının ruhun köteredi. Endi men jalpı bizim qazaqtın kasibi tarihçileri jalpı Qazaqstan tarihinin jalpı qazaqtın kasibi tarihi soğus kezinde qalıptasıp bizde. Mana Anna Панкратова, Вяткиндердің келуімен, дружиндердің жа келуімен осы Ұлы Отан соғысы кезінде қазақтың кәсіби тарихы қалыптаса бастады. Оның инфрақұрылымы қалыптаса бастады. Тарихшы мамандықтар дайындайтын, мектепке дайындайтын мұғалімдер пайда бола бастады. Ең алғаш 1943 жылы болған болсам, қазақ СССР тарихын 3 томдығы жарық көрді. Мен бұны айтып отқан себебім не? Өткені осы үш томдықты зертте жазуда осы Кенесары хан. Осы үш томдықты зерттеуде тікелей ғалымдардың көпшілігі осы 18-19 ғасырдың мамандары болды. Вяткинді айтайық, Панкратованы айтайық, біздің Бекмахановты айтайық, осылардың барлығы осы кезеңнің мамандары болды. Бірақ ең өкініштісі осы Кенесары ханды зерттеушілердің көпшілігі репрессияға ұшырап отырды. Бекмаханов осы ұмытпасам 46 жылы мен енді Сагудың диссертациялық несінен залынан ұмытпасам болу керек. Елтұк Ділмұхамбетовтың Кенесары туралы жазған кандидаттық жұмысын алдым. Тікелей Кенесарының өмірі мен қызметіне қатысты жазылған. Ол кісінің де жұмысы бекімей қалды. Вакт дейді ғой. Мына жоғарғы аттестациялық не кеңес дейміз ба, не дейміз, комитет дейміз ба, содан бекімей қалды. Бекмахан екі басын өзіңіз білесіз, репрессияға ұшырады, 25 жылға сотталды. Осы Кенесарыға келген уақытта, білмеймін, сол кездегі орталық билік бір немқұрайлық танытып отырды, көбіне агрессиялық сипат танытып отырды. Бұның себебі де бар шығар, өйткені Кенесары қасым бастаған көтеріліс жалпы халықтық сипат алды, Ресей империясына қарсы. Ұлттық қой. Ұлттық сипат алды, дұрыс айтасыз. Ұлт азаттық қозғалысы 19-шы ғасырдағы үлкен кең өрістеген несінің көрінісі осы қан кене бастаған азаттық қозғалысты біз анық айта аламыз. Енді міне жалпы мен айтайын деп отырғаным осы. Бірақ енді Кенесары хан мына Орта Азия елдерімен қандай қарым қатынаста болды? Әсіресе мына Хиуа, Қоқан хандықтарымен. Енді әкесі Қасым мен ағасы Саржанды өлтірілді ғой. Енді осының өлтірілуінің біз себебін бір жақты арай береміз. Әрине, бірақ бұл жерде билік үшін талас болды ма деп ойлаймын. Билік үшін талас. Ташкенттің
күшбегі өлтірді ғой енді. Кенесарыдың ағалары келді, саржан бастаған. Бұлар енді олар ойлады, хан тұқымы беріп бізден алып қояды. Сол мақсатта өлтірілген болуыдан мүмкін. Бірақ дегенмен кейін Кенесары осы Орта Азияға Сырдың бойында мына Созақ болсын, тағы да осы қалаларға шабуыл жасады ғой, бекіністерді басып алды. Бірақ дұрыс қой енді азат қозғалыс болғаннан кейін жан-жақты сипат алу керек. Бірақ бұл жерде Кенесары хан кейде бір стратегиялық жағынан қателік жіберіп алды ма деп ойлаймын. Қандай қателік? Бұл кісі екі майданда соғысты. Ресеймен соғысып жүріп өзі. Енді оңтүстікте Орта Азиядан жау тауып алды. Неге қырғы жерінде өлді? Мысалы Орта Азиямен келісімге келу керек еді. Ресейге жалғыз қазақ халқы болып емес, бүкіл тұтас халық болып көтерілгенде ол басқаша. Негізгі идеясы соны да сіңіріп қойын. Соны қабылдамаған үшін де соғысты ғой. Әрине ол Орта Азия хандықтары қабылдай қоймайды біріншіден. Иә, әрине қабылдай қоймайды. Сондықтан да олармен бірден әскери қақтығысқа емес, дипломатиялық байланысқа барса, онда басқаша болар ма еді деген ой ғой. Бірақ Кенесары осы осы екі майданда соғысуы менің ойымша қалжыратып жіберді. Бір иә. Қалжырап кетті. Иә, стратегиялық қателік орынды ма деп ойлаймын. Қырғыз жерінде мысалы өлтірілуі. Иә. Енді мысалы Ұлы Жүздің кейбір әскерлері оны тастап кетті. Қашып кетті. Не үшін тастап кетті? Е, кімдігін алаймыз? Сыпатай мен Рүстем Төренікін алаймыз ба, әлде Кенесары ханынікін алаймыз ба? Кім кінәлі? Осының саяси бабына кім барады? Міне осыған жан жақты қарауымыз керек па деп ойлаймын. Иә, ол үшін бізде мынау жалпы Алатау дуандығы деген мынау арнайы қор бар. Алатау дуандығы туралы зерттеген тарихшы ағамыз бар, Бақытжан Шүрсінбай деген, Бақытжан деген ағамыз. Міне сол кісінің кейбір зерттеулерінде осы мынау жалпы Кенесары Қасымовтың жалпы Кенесары жалпы мынау сол кездегі мынау қырғыз-қазақ байланыстарының рөлі Ресейге қарсы соны жақсы зерттеген негізінен иә. Сол кез сол периодтың несі маманы тікелей. Иә. Жалпы айтайын деп отырған мәселе қазіргі таңда кейбір тарихшылардың арасында осындай ой бар. Кенесары неге өлтірілді? Бұның нақты нүктесін біз қоя алдық па? Әлде қырғыз кінәлі ма тек қана? Бұнда қазақтың да қатысы бар ма? Әлде Кенесарының өзінің қатысы бар ма? Бұл енді бір жан жақты қарауымыз керек та. Бізде енді сөзіңізді бөлейін, жалпы бізде бір жаман әлде бұл енді патернализм ба, біздің санамыздағы балаңдық па, былай ғой енді мысалы Ахаң Ахмет Байтұрсынов белгілі бір Торғай үшін, Қостанай үшін керек сияқты, рас қой. Мұстапа Шоқай Қызылорда үшін, анау Міржақып мысалы Торғай үшін деген сияқты. Біз өкінішке қарай бір әлі күнге бір өңірлік ракурстан шыға алмай жатқанда жайымыз бар. Жоқ, ондай бізде ұғым жоқ бізде. Ол өтірік әңгіме. Жоқ, қарайын. Айтайын деп тұрмын. Себебі мысалы пәленшенің 140 жылдығы, пәленшенің 150 жылдығы десең, әуелі Семей көтере бастайды. Мынау біздің өңірдің адамы деген. Ол бір айдан анық нәрсе ғой. Мысалы бәрібір де мысалы қазірде қарап отыратын болсаңыз, ол енді біз өз ауырымызды өзіміз жасырмай-ақ қояйық. Қазір қарап отырсаң, бір Қызылордадан шыққан бір ақын ба, жыршы ма болатын болса, соның астында бір өлеңін сала қойса, я болмаса сол туралы дерек болса, ар жағында біз географиялық тұрғыдан білеміз ғой. Соның артына көтеру керек еді, үйту керек еді деп отқан жаңа сол өңірдің адамдары болып отырады. Ол баса шықты. Менің айтқым келіп тұрған исі қазақтық тұлға, исі қазақтық бір идеал дегенге әлі бір жете алмай жатқан да жағдайымыз бар. А, сіз қазіргі таңда? Иә, қазіргі жағдайда айтып, қазіргі жағдайда. Ондай да жағдайымыз бар. Менің айтқым келіп отырған мысалы Сыпатайға қатысты келетін болса, соның өңіріндегі адамдардың ақтауы. Ал Кенесарыға қатысты белгілі бір топтардың жоқ, Сыпатайды қалай болғанда сатып кеткен сатқын деп көрсету. Біздің айтқым келіп отырғаны өңірлік шындық емес, өлкелік шындық емес, таза исі қазақтық, таза абсолюттік шындықтың тұғырына қону туралы айтып отырмын мен. Бізде бар ғой әрбірде ана өзінің өңіріндегі адамды ақтап алуға тырысуы деген мәселе. Менің айтқым келіп отырғаны бір тұғырнамаға келу керек қой. Жоқ, ғылым болғаннан кейін бір тұғырнамаға келу болмайды ғой. Ғылым болғаннан кейін ғылымда әртүрлі көзқарас болады. Жоқ, ол айтылу керек. Бірақ енді ақиқат жазыңыз ғой. Ақиқат сол кездегі тарихи контекстпен қарау керек. Уақыт кеңістік деген бар ғой. Сол кездегі тарих қандай болды? Мысалы мен Бәукенді бұл жерде бәрібір де еркін пікір болғандықтан, еркін пікір болғандықтан мен мысалы былай деп
Айтайык да, Ахмет Байтурсуновтун мисалы калай болгондо да өлөңү бар. Сонун контекстине карайтын болсок, жаңгы кыйын эмес абактыга жапкан ул өзүн принциптер, кыйын эмес абактыга аткан. Э? Жапканы кыйын эмес дарыга сып аткан. Дурус, басын тиккен адам. Маган ауроослордун баарынан өз аулумдун иттери уруп капкан. Ул ит ким? Калай болгондо Алаш Ордого белгилүү бир мөлчөрдө Көлбай төгүсүп деген секилдүү адамдардын бөрөнө болгондугу, ал да Алаш деген газета ачып алып, ого карама-карсы болгондугу айдан анык кой. Маселен, менин айткым келип отурганы азыр Абайдын да Алаштын да атын жамылып кылмыш жасоо бар бизде. Ол жүрүп жаткан процесс. Бирок сонун бардыгын биз бүтүп актабыз керек пе? Бир убакытка байланып түшүнөйүк, угайык деп. Бәрбир маселеде бизде саткындыкка саткын дейтин. Қателікке қателік дейді. Нәнтек басқан қадамға, нәнтек басқан дейді. Бір дүние үшін түсіндім. Бұндай нәрсенің барлығында бір ашықтық болу. Ал бірақ маған жаңағы өз ауылымның иттері кім? Сосын соңында айтады ғой. Ахаңның өлеңі біткен жоқ. Менің рухым сонда ғана тыншиды. Сүйектері қазылар осылардың. Осы шындық орнына келер. Сонда ғана былай қарасаң, көздері артта ұрпағына жүктеген аманат. Сонда ғана менің рухым барақат табады. Сонда гана менің дейді ана өлеңнің аяқталған жоқ өлең негіз басы солай. Сонда шындық ашылар, ақиқат келер. Сүттен ақ күннен жарық бір уақыттың незі келер, сол кезде бәрі білдіреді. Ал бірақ біз осының бәрін жылы жауып, бәрін түсінейік. Ақ көк дейтін болсақ, онда кім ақиқатын айтады? Менің айтқым келіп отырғаны осы. Енді мен енді қазіргі таңдағы мынау мерейтойларға байланысты, енді әр өңір өзінен шыққан үлкен қайраткер болсын, ақын болсын, миллионшы болсын, оны көтереді, оған етеді. Дұрыс қой енді. Бірақ енді мен не ретінде айтайын, біз қазіргі таңда қазақ тарихын өкінішке орай инженер де жазып кетті, жұмыс не дейді жаңағы, математиктер жазып кетті, журналистер жазып кетті. Дұрыс, оның ішінен кереңін алуымыз керек. Әрине. Соның ішінде мен айтам осы кәсіби тарихшылардың еңбектеріне сүйенген дұрыс па деп. Дұрыс қой енді. Шымшықты мен сіз айтқан Ахмет ағамыз атамызды. Ахмет атамызды айтайық. Енді жалпы мен осыған тоқталайын. Мынау көрнекті тарихшы Мәмбет Қойгелді ағамыздың Алаш қозғалысы деген үлкен еңбегі бар, зерттеу академиялық деңгейде жазылған. Үлкен, үлкен. Сонда айтады ағамыздың еңбегі көрнекті тарихшының. Жалпы 20-ші ғасырдың басындағы дейді қазақ зиялыларының ұстанымы, бағыты, жалпы көзқарастары әртүрлі болды. Соны үш бағытқа бөліп қарастыруға болады дейді. Үш бағытқа. Батыстық бағыт дейді. Оның басында Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы сынды қазақ зиялылары тұрды дейді. Анау қазақ газетін өзін қарасаңыздар, батыстан ашады ғой, батыстан ашады. Не үшін батыстан ашты? Өйткені олар қазақ халқын қараңғылықтан алып шығу үшін ағартушылық миссияны алу керек және батыс еуропалық даму жолды қалаған. Демократиялық үлгісіндік мемлекеттік моделі. Үлкен модель, керемет. Екінші бағыт болды дейді, шығыстық бағыт деген бағыт болды. Әсіресе шығыстық бағытта басым болды. Бұның басында жәдетшілер, кейін пан түркизмдер, түркшілдер тағы басқалар болды. Бұлардың басында бізде айтайық, бұрын Бақытжан Қаратаевтар болды, кейін Шоқай Түкелей ықпал жасады. Қоңыр Қожа Қожықовтар болды, кейін Совет үкіметі жеңіске жеткеннен кейін осы түркшілдікті Тұрар Рысқұловтан мысалы өз деңгейінде көтерді мысалы. Енді айтайын деп отырған мәселе міне жалпы осындай көзқарастар болды дейді. Осында үш, екі бағыт болды, үшінші бағыт орталық бағыт болды дейді. Бұл бағыт көбіне қазақ коммунистері, большевиктері болды дейді. Олар да қазақты әлеуметтік теңсіздікті жояйық. Барлығына бірдей қазақ ел үш бағыт ұстанған зиялылардың үшеуінің де идеялары. Сәкен Сейфуллин солар. Үшеуінің де идеялары, ұстанымдары дұрыс еді дейді. Бүгінгі күнге дейін өзекті ма дейді. Мен айтамын, үшеуі де Мәмбет ағамыздың айтып отырған тұжырымы өте орынды. Үш бағытқа бөлінген зиялылардың барлығының ұстанымдары, идеялары дұрыс па деп ойлаймын. Тек қана Алашты дұрыс, Мұстафа Шоғайдың идеясы дұрыс емес, болмаса шығыстық Түркістан дұрыс жалпы. Ал енді Алаш дұрыс емес, болмаса біз қазір кеңестік қайраткерлердің соңына не алып түстік қой, шам алып түстік қой. Ол дұрыс емес, сол кездегі зиялылар қандай жолды ұстанса да сол қазақ халқының мүддесі үшін барды соған.
сол тұрғыдан қарауымыз керек. Сол кездегі тарих контекст міне осындай болу керек деп ойлаймын. Негізінен жалпы Мәмбет ағамыздың сол зиялылардың жалпы азаттық күресін осы үш бағытқа бөлуі өте орынды идея ме деп айтам, орынды не деп пікір деп айтам. Иә. Енді мен соның ішінде мынау жалпы мысалы біз айтамыз алашшылдарды. Дұрыс қой. Бір алашшылдар кейін кеңес үкіметінің жағына шығып, ағартушылық жұмыстармен айналысты. Мысалы айтайық, 1919 жылға дейін алаш қозғалысының жалпы басында ұлт көшбасшысы ретінде Әлиханды айтамыз, Бөкейхановты айтамыз. Сөз жоқ. Ал енді 19 жылдан бастап қазіреком құрылғаннан кейін жалпы қазақ зиялыларының рухани тұтқасын Кеңес ағамыз айтқан ең үлкен алаштанушы ғалым Ахмет Байтұрсынұлы айтты. Кеңес Нұрпейісұлы айтқандай. Ахмет Байтұрсынов 10 жылдай, 29-30 жылға дейін жалпы қазақ зиялыларының ағартушылық миссиясын өте жоғары деңгейде сол орындады. Бүкін қазақ коммунистері болсын, алашшылдар болсын, түрікшілдер болсын бәрін жинай алды. Үлкен жұмыстар атқарды. Олардың атқарған жұмыстары ұшан теңіз. Мынау енді тағы бір тақырыптың бірі ақтаңдақ тақырып деуге болады. Өзіңнің бір мақалаңда көтересің. Мынау Ақ мешіт көтерілісіне соғысына тарихи тұрғыда баға берілген жоқты. Ондағы сені материалыңызда оны қорғаған адамдардың, сапындағы адамдардың, қазақтардың болғандығын айтасыз ғой. Осыны бір кішкене қаузап тереңірек айтып өтсе. Енді бұны зерттеген ғалымдар бар, енді бір жекелеген еңбектерде, кандидаттық жұмыстарда бар болғанымен, солардың еңбектерінде айтылғанымен. Бірақ бір кең көлемде бұл ашылған жоқ та, әлі күнге дейін Ақ мешітті қорғаған сарттар деп келеді. Иә, иә. Қиуаны. Қоқанмен. Қоқанның сарттары. Бұл Ақ мешіт сол Қоқанның қаласы, сарттың қаласы деген ұстаным келді. Бірақ архив құжаттарында олай емес. Тіпті Ақ мешітті қорғаған мынау Өзбекстан орталық мемлекет мұрағатында 315-ші не бар қор. Сол қордың енді қазір несі қай іс екені есіме түспей отыр. Сонда айтылады мынау жалпы Ақ мешітті қорғағандардың мысалы айтайық, басым көпшілігі жергілікті халық қазақтар деп. Мысалы айтайық, Перовский 53-ші жылы алды ғой. Генерал көмірінде. Иә. Сол кісі алғаннан кейін Ақ мешіт қарайды. Сол неткен уақытта бұнда 2000-ға жуық адам болған, өлгендерді айтып. Соның 70-ден асасы тұтқынға түсті. Соның біреуі бұқарлық саудагер дейді. Қалғаны бәрі жергілікті қырғыздар дейді. Қырғыз деп отқан қазақ қой енді. Иә. Иә. Осы мәселе. Сондықтан да бұл жерде біз осы қалаларда Шымкент болсын, Шөлек болсын, Жаңақорған болсын, оған Ақ мешіт болсын. Бұл қалалар шындығын уақытта бұл қалаларды Ресейдің қорғауда сарттар болды ма, әлде жергілікті қазақтар болды ма? Тарихқа басқаша қарайтын уақыт жетті ғой. Әрине. Иә, міне осы тұрғыда біз енді авторлар жұм болып жазамыз бұл мақаланы. Газетке үлкен ғылыми мақала ретінде. Иә. Сондықтан да бұл жалпы Ақ мешітке қатысты мәселе емес. Сол кезде қалалар мысалы Ташкентті қорғаған Сыздық Сұлтан қайда қоямыз? Иханды қорғауда Сыздық Сұлтан тағы басқа біздің қазақтың үлкен нелерін, игі жақсыларын қайда қоямыз? Оларды өзбектен еткен жоқ қой? Әрине. Сосын Әлімқұл деген кісіге келейін. Ләшкәрбашы. Терентіп деген кісі болған, соның үлкен еңбегі бар. Ол кісі тікелей сол Ресейдің Қоқанды жаулауына тікелей қатысқан адам. Соның еңбегінде айтады, Терентіпті. Сонда бұл Қоқан хандығындағы жалпы Әлімқұлдың руы Қыпшақ, негізгі тегі қырғыз деп. Соған орай бұларды енді Әлімқұлды көбіне қырғыз деп жүр. Бұл жерде мынандай мәселе. Қырғыз деген уақытта кімді айтты қырғыз деп? Қазақты өз атымен қазақ деген жоқ қой? Иә, берді ғой қазақты. Қазақты қырғыз деп. Қырғыздық не деді? Қара қырғыз деп болмаса жабайы қырғыздар деді. Өйтіп айтқан жоқ қой, қырғыз деді ғой. Соның ішінде Қыпшақ деп отыр. Яғни кім сонда? Бір Терентіптің мынау жазған естелігі, еңбегі бізге источник қой, үлкен құжат қой.
дерек қой. Ауыз еге әңгімеге сенбей, осындай сол кезді көзімен көрген, сол соғысқа белсене араласқан адамның еңбегін біз жоққа шығара алмаймыз. Біз осыған қарауымыз керек. Значит, Әлімқұл, енді мен Әлімқұлды енді қазақтың үлкен қаһарманы деп айтпай қояйын, бірақ енді сол Орта Азияға ортақ үлкен тұла ғой, ал енді осының шығу тегіне қатысты біз ойлаймыз, мен ойлаймын өз басым. Бұл біздің қазақтан шыққан адам ба? Адам ба деп. Бұл да әлі зерттеуді бір қажет ететін нәрсе. Зерттеу өзі сол. Иә, Әлімқұлдың өзін айтуға болады, иә. Дұрыс. Сосын Бамбере деген кісі болған, Альберт Бамбере. Бұл кісі Орта Азияда болған, Бұхарада болған, тағы басқа. Кейін Венгрияда ма еңбек жарық көрді ғой. Саяхатшы емес пе? Саяхатшы. Сонда дейді, біз Қоқан хандығында барғанда дейді, қазақтардан сұрадық дейді, сендер қаншасыңдар деп қырғыздардан. Сонда олар күле жауап берді дейді. Жердегі құмды сана және бізді сана деп айтты. Енді құм сана деп отқаны, енді құм санын білмейсің ғой. Шексіз ғой. Енді біз көп біз деген ғой енді. Соның естелігінің өзінде айтады, жалпы кейіз турлықтылар, мынау қазақтардың рөлі осы мемлекеттегі қандықтағы. Ол кісі терең барған осыған. Бұнда біз қазіргі таңда зерттеп жүр ғалымдар. Айтқыла апай бар, Мақаева бар, қазақ-қырғыз қарым-қатынастары деген үлкен монографиясы бар, сонда осы Альберт Бамбердің еңбегіне кеңірек нетеді, сипаттама тоқталады. Иә, сипаттама жасайды. Жалпы осындай.